Мұғалім Саунша Аспашы мен бизнес-вумен Қазанның 15-і халықаралық ауыл әйелдерінің күні аталып өтіледі. Мереке өңірдегі ауылды жерлерде тұратын нәзік жандылардың форумымен тұспа-тұс келді. Шарада елді мекендегі бизнесті дамытудың жолдары сөз болды. Әрбір іскер қыз-келіншек өз тәжірибесімен бөлісіп, диалог алаңын құрды. Әріптесім Эльмира Садуақасова жалғастырсын. Табиғи таза заттардан жасалған сабын, мектеп пен гимнастшыларға арналған форма және барша елімізге танымал визавидің тәттілері. Бизнестің бұл түрлеріне теріскелік нәзік жандылар жетекшілік етеді. Сәтті жұмыс істеп жатқан қыз-келіншектер енді арттарынан ерген ізбасарларына ағыл кеңестерін бермек. Ол үшін Алтын Орда кешенінде Ұлпан бизнес аймағы ашылды. Кәсіп жүргізудің қыр-сыры шара барысында айтылды. Елді мекендерде бизнес тәп-сәтте ашу әрине оңай емес. Ең бастысы қаржыландыру мәселесін шешу қажет. Несие аламын десе кепілдеме зат ұсынулары тиіс. Сондықтан ауылдықтар жүрексініп қалады. Кеше ғана мұғалім, сауыншы, есепші болғандар кәсіби түрде мал шаруашылығының қыр-сырын білеме. Олар бірден бизнес-вуменге айналмайды ғой. Бір айға шықтылатын курс нәзік жандыларды заң жағынан қаруландырса да, практикаға келгенде қыз-келіншектердің білімі жеткіліксіз болуы мүмкін. Көп балалы аналарға 500 мың теңгені жаңа грант ретінде беріліп отыр. Сол 500 мыңды алу үшін олар бір ай оқу керек. Олар айтады, біз бір ай оқыған кезде малдың басын көбейтейік десек, мысалы мал сатып алып, ол малға қалай қарау, ол бағдарламаларда берілмейді. Ол тек қана қаржыландыру жағынан жақсы білім беріледі тағыны, былайша жаңағы тікелей жұмыспен айналысуға білім берілмейді. Біз соған ұсыныс тастап отырмыз. Үш күн оқытыңыздаршы, олар көп балалы аналар ғой, кете алмайды бір айдан. Алайда бұл проблемалардан бұрын қатып қалған стереотиптер бизнес ашуға кедергі келтіреді дейді Сәуле Жантілесова. Тұрғындардың көбі біреуге жұмыс істеп үйреніп қалған. Енді бірі салық тексерістерінен қаймығатын көрінеді. Алайда Сәуле Жантілесова болса осыдан 12 ай бұрын қағидалардың барлығына қолын бір сілтеген. Декреттік демалысқа шыққан нәзік жанды елордадан ауылға оралып жаңа өмірге қадам басыпты. Бала күтіммен айналысу уақыты мен үшін трамплин болды дей аламын. Бір жыл бұрын бизнесті қолға алу қажеттігін түсіндім. Жас проект бойынша білім алып 1 миллион теңге грант ұтып алдым. Осылайша елдерге арналған фитнес пен балаларды дамыту орталығын аштым. Алғашқа 6 ай тегін жұмыс істесек, қазір кәсібім маған пайда әкелуде. Ауылда тұратындықтан мал шаруашылығын бір жолға қоймақпын. Қазір бизнес жоспар құрып, алдағы уақытта Германияға бармақ ойым бар. Сонда тәжірибе жинақтап, оны жергілікті жерде енгіземін. Ауыл әйелдерінің форумы ел көлемінде алғаш рет өткен жылы ұйымдастырылыпты. Биыл ауқымды шара әрбір өңірді қамтымақ. Жиында көтерілетін басты тақырыптардың тағы бірі жасыл экономикаға байланысты. Табиғи ресурстарды тиімді пайдаланушылардың қатары жыл санап артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.